басында қандай ескертулер айтасыздар немерелеріңізге? Тыныш отыр, дастархан басында сөйлеме. Үйден ата-аналар тәрбиелеп қадағалап тұрса, мына жақтан мұғалім ұрысып жіберсе, ата-ана сөзін сөйлесе алайын ба? Болмайды. Сондықтан ата-ана мен мұғалімнің арасы бірдей болу керек. Дастарханның жалпы өзінің ережелері бар, дастарханның үлкен келмей жатып, асқа қол салғызбаймыз. Әкеңді күтейік дейміз. Әкенің жолы өте үлкен жоғарыда тұрады бізде. Ер азамат бізден әйел адамына қарағанда бір саты жоғарыда. Әкесі бар балаға бас ұстатпай, біздің атам қазақтың тиымдары, ырымдары, дастархан басындағы ережелері үлкен сабақ. Немерелерге ертегі айтып бересіздер ме? Жазғанда мен айтам, апа айтып берші деймін, мен айтып берем. Қазақша айтасың, орысша айтасың. Қазақи салт дәстүрімізді сақтап қалайық деу мақсатта осындай іс-шара. Апалар, үш арсыз қалай аталады? Күлді, күлкі, тамақ. Қазақ халқы баласын қалай тәрбиелеген? Қыз деген далаға шықпайды, үйде бірдеңе істейді, көмек береді шешесіне де. Иә, қызды нәзік тәрбиелесек, ұл баланы қайратты етіп, арқасын бағып. Бала айтқан істемейді, көрген істейді, әжелерден көргеннің бәрін, бала әже көрген бала меніңше жақсы болады деп өзім ойлаймын. Жеңгелер сөйлетіп көрейік, қазақтың жаңа жылы қалай аталады? Наурыз мен Қандай ұлттық ойындарды білесіздер, жеңгелер? Бала кезде сіздер өздеріңіз бес тас ойынын ойнап көрдіңіздер ме? Жамбасты кімге тартады? Жамбастың жанында қай жілік жүреді үнемі? Асында жүреді. Ырым тиімді біз үйде айтып отырамыз ба балаларға? Біз қазағымыздың тиімеміз. Қарнын ашып, естің бәрін жазады. Горилланы ішеді, горилланы. О, горилланы ішеді. Зиян. Әжелер ұқсар, өркіндей беріңдер, өсе беріңдер, жастарың ұзақ, еңбектерің алды, алғыс бол, осы еңбектерің жемісін көріңдер. Заманымыз тыныш болсын, халқымыз аман болсын. Осы жиналып осындай ауызбірлік жасап, бұл дегенің ынтымаққа шақырады. Бірімізді сыйластыққа шақырады. Көшеде жүргенде аманымыз түзу болсын. Мына келіндер сәлем беріп жүреді, рахмет. 48 жылдық жұмыс істеген. Завуш болған, тәрбие завуш. 48 орыстың ортасында біз істегенбіз, ұшақ қазақ істегенбіз. Қазір мінеке заманымыз, еліміз, мінеке егеменді еліміз болып жатыр, осыны көтермелеп барлығымыз. Мына мектептер, ескі мектеп болса да жаңа өмірге бейімделіп, жаңадан жатырсыңдар. Ұлдарымызды тәрбиелеуге, өз үлесімізді, ақыл кеңесімізді беріп отырайық. Балдарымыз өнегені, өнерлі балалар болып жетеміз. Не тілесек, тілеуімізді Алла тағала қабыл етіп. Еліміз сау болсын, аспанымыз ашық болсын. Мына бастап атқан бастамаларыңды Алла қолдап, тек қана жақсылыққа ие болыңдар.